Айдан, бүгін сабаққа дайындалып келдіңдер ма? Жоқ, дайындалған жоқпыз. Жігіттер қызықсыңдар. Бізге деген білім министрлігінен тексеруге батыр ғой. Қашан келді? Кеше келді. Сол мен не болды кеше? Кеше екі көрші топтың балдары бар ғой, сабаққа дайындалмай келген ғой. Соның екі баланы оқудан шығарып жіберді. Мүмкін емес, қалай шығарады олар? Шығарып жіберді деймін, шын айтамын. Біздің институтта оқудың ақшасын төлесең, бітіргенше дейін шығармайды ешкім. Иә, Нұржан жеңімен сөйледі, олар артта отыр. Отырса отыра берсін. Мүмкін емес ол, шығармайды ол бізді оқудан. Қалай жігіттер ақылы қорықпаңдар. Мүмкін емес, қалай шығарады олар бізді оқудан. Білім министрлігі осы Қазақстанда болып жатқан жалпы білім деңгейіне байланысты сабақты оқымайтын және сабақтың деңгейі жалпы нашар болатын оқушыларды және осы жоғары оқу орындарында болып жатқан оқушыларды орнынан, яғни оқу орындарынан босату керек деген мәселе шығарылып жатыр. Бұл дұрыс па, дұрыс емес па? Жалпы ол мәселе дұрыс сияқты, өзім ойымша дұрыс сияқты, өйткені. Қазақстан Республикасының білімі өте төменгі дәрежеде болып келетінін біз бәріміз білеміз. Қазіргі уақытта. Кеңес одағы емес, қазіргі уақытта. Сондықтан да осы жалпы осы оқушылар оқымайтын, мектепте оқымайтын оқушылар және осы жоғарғы оқуында оқитын студенттер, оқымайтын студенттерді орнынан босату керек деген мәселе қарастырылып жатыр. Бұл дұрыс па, дұрыс емес па? Және өзіңіз пікіріңізді айтып берсеңіз. Қалай ол дұрыс деп ойлаймын. Ой, жоқ. Дұрыс емес. Қалай енді қалай дұрыстап оқу білім беру керек деп ойлаймын. Енді оқымайтын балаларға специально қалай мектептер ашып, мысалға кімнің ауылда келген балалар мысалға айтайық, шамасы жетпейді деп, әке-шешесі көмек бере алмайды деп. Енді қалай? Дұрыс айтасыз. Солай ойлаймын, мен білмеймін, мектеп ашсын деп ойлаймын, сол арнайы сондай балаларға, шамасы жетпейтін балаларға сондай оқу ашсын деп ойлаймын. Енді әр жігіттер, мен былай ойлаймын. Колумб Американы бекер ашты. Я қызықсың, я құрлық ашылған жоқ па жаңа? Соны айтамын. Ей, ол Американы ашқаннан пайдасынан зияны көп қой. Қандай зиян? Неме? Ей, ол Америкамен қоса Кубаны да ашып қойды ғой. Ен, ол Кубаны ашса не болсын? Ей, егер Куба ашылмай қалғанда, өткен әлем кубогында біздің боксшылар жеңетін еді ғой. Бәрі қол қалымдың кесірі бар. Соның кесірі бәрі. Жігіттер осы бокс демей қойындаш боксшылар сол. Онда бізге тарихтан жаңа мұғалім келді ғой. Анау емес па, анау үлкен бір жігіт емес па? Бәле болды ғой. Саламатсыңдар ма балалар? Амансыңдар ма балалар? Бүгіннен кейін сабақты мен жүргіземін. Әлем чемпионаты болып жатыр, футболдан білетін шығарсың. Осыған дейінгі ойындарда голдар аз болып көрермендерді қызықтырмай жатыр, сондықтан ендігі ойындарда бір ойында екі доп пайдаланайын деп жатыр. Оған қалай қарайсың? Екі команда екі доп ойнайды. Оған білмеймін мен. Кеше сонда шешім қабылдап УЕФА-ның бастықтары. Енді екі команда екі доп ойнағасын голда көп болатын шығар деп ойлайсың? Көп болады шығар, екі доп ойнағасын голда. Гол көп болса ойында қызық болады дейсің? Қызық болады. Мына Қазақстанның ойынын көріп жүрсіз ба? Көрдім. Әлем чемпионатындағы ойындарын? Әлем чемпионатындағы? Кеше ойын болды, Аргентинамен 2-2 болып қуанып жатырмыз. Сіз қалай? Оны мен кеше көре алмадым. Мына келесі ойын осы бейсенбіде 5-те Тунисмен ойнайын деп жатыр. Онда енді мамандардың есебі бойынша біздікілер жеңеді деп жатыр. Сіз қалай? Нешеде болады деп есеп болжам жасайсыз? Білмеймін, жеңеді шығар енді. Сол уақытында. Енді көріңіз осы ойынды.
И тот это что, алголы что, и без сих что перезаш не идет пора трен. А рахмет алин голсалех. Мы остаем бош бобо, а. Ой, ой, ермаган не мне говорят, а трус боган. Волком жудр волам будем, хайда тран. Хайда сын, а? А, мында отырсын ба? Э, пимагул, ман ертеңге шейін жуып алып кел. Эй, сен неге бермедің? Ой, ой, шы өзім жуып алам. Бапкерге қарай деп, бапкерге, я, со жаққа қарай, дұрыстап деп. Аха. Мен мына жақта тұрмын ғой, қайда тұрмын ғой? Я, сен! Кеч. Мә саған. Дұрыс па? Кеч, сен. Футбол көрдің ба? Мә, Хорватия ұтып кетті ғой, Итай. Я тоже снимал, я говорю. Я? Я говорю, калай опять-то. Вау, блядь, что там, блядь? Сабағымыз бастаймыз, тарих сабағы. Сол сабақтан бірінші сұрақ. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымының құрамына қашан енді? Ай, мен айтайыншы, мен айтайыншы. Ай, мен айтайыншы. Ай, мен айтайыншы. Ай, мен айтайыншы. Нұржан. Айталай ба. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымының құрамына қашан енді? А? Қазақстанның бірінші конституциясы қашан қабылданды? А? Қазақстан конституциясы қашан қабылданды? Не дейсіз? Қазақстан тәуелсіздігін қашан алды дейді? Ағай, мына орын сиқырлау деймін, маған түк естілмейді. Мүмкін емес, Нұржан, сен ондай қой, мен екі қоямын. Шын айтам, ағай, сенбесеңіз өзіңіз отырып көріңіз шал. Тұр, қане. Тұр, тұр. Ағай, сіз емтиханда мың тенге алады дейді ғой. А? Қыздардан 500 тенге алады екенсіз. Қаттырақ сөйлеші естілмейді. Әдемі қыздарға тегін қояды екенсіз. Шынмен сиқырлау дейін ауыл. Түк естілмейді. Отыр жерге тұр. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Біз осы футбол жайында бір мәліметтерді алайын деп ек. Жалпы осы Қазақстан тұрғындарынан. Өзіңіз білетіңіздей, осы Қазақстан ойыншылары осы Жапония мен Кореяда болып жатқан ойындарына қатысады. Сол қатысатын ойындардың бірі, ол кешегі Аргентина мен ойыны болды. Соған қалай қарайсыз? Сол 0-5 есебімен жеңіліп қалды ғой олар. Кім? Қазақстан. Ол Қазақстанда енді футбол онша дамыған жоқ. Осы енді осы соңғы 5 жыл болды. Осы футбол көтеріп атқанына. Қазақстан мен Аргентина ойын айтса, ол Аргентинада футбол дамыған, ол бұрыннан футболдан ойнайды. Қазақстан енді дамыған ел. Ана кешегі есіңізге келе ме? Кешегі бір момент. Сіз жалпы көрген шығар соны? Ол шама бір 10 минутын көрінді, ол соның кейін. Сол бір моментінде басында Қазақстан теуіп кіргізейін деді ғой? Иә. Сол бір моментті еске түсіретін болсақ, қандай керемет айтсаңызшы? Ол жайында енді керемет енді футбол. Кім тебет, ол неске білмеймін. Кешегі ойында осы, яғни Аргентина мен Қазақстанның ойынында осы Қазақстанның жеңіп қалды 0-5 есебімен. Сол ойынға өзіңіз көз қарасыңыз айтып берсеңіз. Не айтамын, енді Қазақстанды енді бізде жақсы ойнайды деп қалай. Енді Аргентинаға жақсы ойнайтын команда деп айтам. Өзім мен жақсы көретін сүйікті командам Аргентина. Енді ол қалай кешіріңіз деп ойлаймын, енді Аргентинаға жеңілмегенде мен жеңеді деп өзім ойламаймын мысалы қазақстандықтардың. Дегенмен осы әлемдік чемпионатқа өтті ғой, осы Кореяда мен және Жапонияда болып жатқан. Иә. Бұл да бір жақсы нәрселер ғой. Сондықтан осы Қазақстанға жанкүйер ретінде болсаңыз. Қазақстанға енді қалай үстіп бар қарай үстіп жақсы ойнап, үстіп жеңіске жете берсін деп айтам. Соған тілектеспін. Не болды соншама ұғылып? Кеше қанша сөйлемегіштіңдер? Басың ауырып жатыр ма? Ай, қазір ресми түсіріп. Ойбай. Ема допта біле болды. Бесеу. Е, мысырық сен алдың ба? Мен мисіне келіп шығар.
Мына жапон төрешігі айтып жатыр, аға естіп қоймаса болар еді. Өлтіреді ғой мені. Ей, нең бар еді елдің затында? Айттым ғой мен оған, тиіспе елдік не деп. Ағай сынақ ақша қойып беріңізші маған. Ағай сынақ қойып беріңізші. Мен де ойнағым келіп тұр. Осы көрейік, ана жерді көрші. Аха. Өмнен жақсы тапсырған. Мынаға бес алыпты. Аха. О. Мынаға. Ей, бер кел бер. Сен темекі бар, сен анда бар. Ой, несі? Қоймайды екен осы да бір. Темекіге жұмсай ма, бірісі. Жәрек барсық бар. Бірекші, ола. Ей, бер кел, кеттік жүр. Алло. Ақылбек? Иә. Тақтаға шық. Дайынсың ба емтиханға? Дайынмын ағай. Иә. Ал бірінші сұрақ. Ұлы Отан соғысы қай жылдары болды? Ұлы Отан соғысы дейсіз ба ағай? Ұлы Отан соғысы... Ағай ана Нұржан не оқып отыр? Ағай, Ұлы Отан соғысы 1941-1945 жылдары болды. 1941-1945 дейсің ба? Иә. Айттым ғой жазбаңдар тақтаға деп. Не ана? Дұрыс. Иә? Жақсы дайындалып келдім ағай, мен сіздің сауалыңызға жақсы оқыдым. Дұрыс. Екінші сұрақ. Қазақстанда соңғы санақ қашан өтті? Қазақстанда соңғы санақ дейсіз ба? Қазақстанда соңғы... Ағайым, сіздің мына жеріңізге не тиген? Не? Байқамайсыз ба? Не? Ағай, Қазақстанда соңғы санақ 1999 жылы болды. 1999? Иә. Өшіпті шынын? Иә, жарай, тұра берсін. Дұрыс. Дұрыс ба? Жақсы дайындалдым. Жақсы дайындалып келдім, мен сіздің сауалыңыз жақсы болды. Ал енді үшінші соңғы сұрақ қой. Үшінші сұрақ. Ой, қой салсаңшы, жіберді. Сұрақсыз. Биыл Қазақстанның тәуелсіздігіне неше жыл болды? Қазақстан тәуелсіздігіне дейсіз ба? Қазақстан тәуелсіздігі. Мен жауап жүрсің. Не болады ғой? Ха? Мұзақ қаласың. Ай, Қазақстанның тәуелсіздігіне 20 жыл болды ғой. 20 жыл дейсің ба? Иә. 20 жыл. 20 жыл ғой, иә? 20 жыл. Дұрыс, 20 жыл. Мүмкін. Отыр. Бес. Жақсы дайындалыпсың. Бәрің осы Ақылбек сияқты дайындалсаңдар ғой. Керемет болады.